Ya Ербол, Sen de anam номерін бермейсің мен маған енді. жаз ал. Я мен мынам бар ғой. Группаның ақшасы бар ғой, ремонтқа 5000 теңге біле айына. Ол ана не ремонт ол ана бір жынмысың сені? Группаның ремонты? Қандай ремонт ол ай? Сен қызысың? Адам жалдаймыз оған. Жанбек жұмыс істейді оның ішінде. Ремонт етті Жанбек. Оған төлеу керек. Қошанға беру керек. Қош енді мінеген алайының ауырсы керек. Ремонтта ар берді адам запчастьта кіреді ғой ремонтына. Материал әкеледі. Томырсың айында саған 5000 істейді адам банкрот қыласың. Яман арада қыстайын ақылады. Онда 3 айда бір беріп тұр онда 5000 теңге. Қалған мен төлеп тұрам ғой. Ремонтқа. Группаның ремонты. Ай сайын 5000-ға дейін оны адамдар кассетке тағайындап болса, сен оны босқа алып тұрдың. Онда 3 айда бересің онда бір рет. 3 айда берем онда берейін. Болды онда. Есіңдер ма жігіттер? Ішінде музыкасы бар екен мұның кешегі. Бәрі бар екен. Қойшы. Суретті түсірем алда? Сурет? Суреті де бар ішінде. Тани түсірет. Әйтеуір кеше шықлап интернет тауып алдым әйтеуір шешегін ақыл. Бірақ неменен ана жазам ғой дейсің атын шешең аты. Ненің атын? Кәдімгі адамның аттары жазасың ғой. Сон бастан аяғына жазам ғой деймін әйтеуір әкенің ауыз сүгірін шешең. Майда-майда жазам. Оны оқытады ғой ана меркеде барсаң. 2-3 күн оқисың болды. Майда-майда жазулар шығады шешеңнің ақылы. Дөңгі шетелдің несі шығады шешең. Ол майда-майда жазуды ашки тағып жазасың ғой онда. Жоқ, ана шетелдігі ғой соны ана қазақша қылу керек деп тұр. Орысша қылу керек деп тұр. Оны неге апарсаң қазақшаға аударып береді, молдаға апарсаң, имамға апарсаң болды. Неге шәкенің ауызы сені қаяқта имам деймін. Қазақша алда мұсылман алда сенікі кәпір ғой. Сен де маған жаңа шетелдігін қойып орыстікіне ма, орысша ма, қазақша ма қойып бермейсің ба? Мен қоймаймын оны анда оқу керек алда имамға апарсаң қазақшаға мұсылман қылып береді. Сен кәпір ғой алда. Сен өзің кәпірсің.